Как там?
Шапалла. Рахмет, өте тамаша. Керемет. Барлығы сіздердің құрметтеріңізге орындалып жатыр. Енді мен мына жерде байқап тұрып, көпшілік келесі келіп жатыр ғой. Бір жақсы көңілді биден қоямыз, бір екі би, үш би билейік, одан кейін жаңа ашатын қоржындарымыз болса, соған кішкене уақыт бөлсек болады. Ағайын тоғыз. Вот так называется традиция. За заслуги перед отечеством. Да. Перед друг другом. Это одна же семья. Ага. Большая система. Угу. Это семейный. Правильно, правильно. Кто за 5-10 лет какой авторитет набрал. Сейчас их пригласили от Киобала. Угу. Мы им, когда у них были, когда мы сватали ее, мы давали. Теперь они ответку представляют. Да, ответка по-любому будет, да? Я думаю, вот таких, а? Вот таких вот обычаев, ну? Дети, молодежь. Глядя на эти обычаи? Нет, вот эта пара молодая, ага. Она Якболат берет на себя. Перед ними уже, понимаешь? Они там уже на свое эго, или там, допустим, не для своего кайфа будут жить, а уже понимают, что столько почет. Да, да. Да. Вот, допустим, допустим, Салтанат хорошо себя провела, вот это все организовала, и вот этот комискомплект. Ну, я сейчас туда толком тоже не знаю, я. Но сейчас нам они принесли. У них дома шапаны надевали. Таким традициям хотел бы с тобой вот так вот. Тебя тоже позвал. Спасибо, спокойно спасибо. На реальных событиях снимать все это. Я же люблю спонтанно, да? Зато на реальных событиях. В моем канале тоже вот. Я не монтирую ничего. Как снимаю, так и выкладываю. Что сказал, то сказал. И вот по заслугам вот Агаин Тогус. Недавно вот индийский кино насмотрелись. Фрукты Тогус добавился. Фрукты Тогус раньше не было. Вообще по религии не усложнять бы. Но если позволяет, можешь почти считается. Вот так вот. Это я тоже не знаю. Все, короче, мы повязаны, да, теперь? Повязаны мы, короче, здесь, да? Белым материалом повязали. О, рахмет. Все, нағыз қазақ болам. А, біреу барған все прям можешь снимать. Не, это жене покажу. Так что проходит. Ей интересно будет посмотреть. Если подойди, что слышно было. Маленько.
Рахмет, бұл әдембеге кесірет көрпелі бір мәлісіп көз сипетет деп бөйінді. Рахмет, өте тамаша. Мені дәл осылай тұрайық, 8 марттар ортаға тұрсын. Екшетті ек құдалар, ер азамат бұзға бір қорған болып тұрайық. Түнгі аспаның арманы жарқырату жұлдызы болса, ата-ананың арманы бақыт кету болды. Юрта деп жатырмыз, киіз үй деп жатат, қар үй деп жатат, іші толған ет біле. Алыңыздар, сіздер үшін әзірленген әсіз. Айгүл құрғымның туыс бауырлары, жолдастары бәрі бүгін шын ниетпен тілдес-тілектес болып келіп отқан жайымыз еді. Екі жасқа бақыт тілеу үшін деп түсініп отыр мен бұл жерде. Бәріңіз аман болыңыздар, әулеттеріңізге әулеттеріңізге дәулет қосыла берсін. Үйлеріңізде тек қана осындай тойгершілік бола берсін. Екі жас бақытты болсын жаңада. Айтып отыр ғой, мына құдағылар өнген өскен жан екенсіздер. Жүзі жылыдан түңілме деген құдағи жүзіңіз өте жылы екен. Анасын көріп қызын ал деген бар. Енді мына жерде ешқандай тілек, ешқандай мақтау қазақтың арасында артық болмайды. Бірақ дегенмен де мақтауын жеткізіп, әркім өзінің елін мақтағанға не жетсін? Сондай мақтарлыққа тұратындай болып, екі жас бақытты болсын, екі жақтан илеген бір тері, осы екі жақтың бақытын илейміз бәріміз. Үбірлі-шүбірлі болып, ата-анасына, әулетіне жақсы деген баға алып, үлкенді сыйлайтын, кішіні жетелейтін, үлкен Қазақстанымыздың елеулі отбасы бола берсін, мақтанатындай. Ал, үбірлі-шүбірлі болсын деп, Айгүл құрым, біз негізі 9-қызбыз. Тоғызымыз, тоғыз қырдан келген, тоғыз атанадан тәрбиеленген, бірақ дегенмен де бір ауыздан түсініп, бір ауыздан бір-бірімізге қызмет жасайтын, басымызды иіп тұрып қызмет жасайтын қыздарымыз. Өмір деген елгезектен өтіп, тоғызымыз қалдық.
әртүрлі адамдар болды. Жарты ғасыр өмір сүріп тастадық бәрімізде. Дегенмен де, әйтеуір, сөзің түзу, өзің түзу болсаң, жақсы-жақсы достар қасында қалады екен. Мынау, Рая анашым, берші қолшы. Бағана айтып отыр ғой, анасы бар қартаймайды деп. Ондай емес, қазіргі заманда басқа нәрсе шыққан. Баласы жақсы, ана қартаймайды дейді. Қараңыздаршы қандай керемет. Балдары жақсы болғаннан кейін міне Арман інім, Айгүл міне, Айгүлдің екі ұлы міне сіздерді жаңағыдай жақсы деп жаңағы ешқандай бұзықтық жасамай, жақсы-жақсы жігіттерін үлкен ұлын өте жақсы көремін, өте биязы сондай, тіл алғышы сондай. Енді азылған сәл-сәл асықсыз жасап қойды ағасына қарамай. Ну ничего. Енді құдай қаласа. Әпше тағы бір немереңізді үйлендіріп, осындай жақсы-жақсы құдалар төрге шығып, сіз істесіп, тек қана тойларда жолығып, арамызда атта, жорғада, зорғада іш нәрсе болмасын, жаңағыдай жақсы-жақсы тілектер, жақсы ниеттермен келіп, ақ көңілмен араласып тұрайық. Амин. Ау, аман болыңыздар. Рахмет. Ол Заман құрдасым, жалғасаған қызы, бәріңіз. Маған өмір қайтадан туысқан таңда десе, осы қыз таңдарын өзінің бүртөбе. Ашып қойған себебінде бар, біз ауыл, асылған таңдаған ауыл, әрі қала, күмбездің аржағы дала, соның аржағында кеу баланыстырады. Еліңіз осындай керемет картинада оғасын кішкене сіздерге таныстырып отырайын дедім. Осы ауыл, осы мешіт тұрған күмбездің аржағында әулетіміз жасай берсін, тұқымдары көбейе берсін. Мына әсел деген әпшемді өз алдына әрі спортсменка, әрі футболистка сүйте тұра асыл ана да бола алды. Қазір бір әулетті өзі алып жүр алды. Пацанка бола тұра, еркектің де қасиетімен. Жездем қайда? Жездем. Жездем. Жездем айтыр, екеуі молодцы. Осы өз алдына бір тілегін білдір жерсе. Мен бабам айтатын еді, жылы, жүзі жылдан түңілме дейді, өте қуаныптыр, сонды керемет жандарсыздар, өте қуаныштымын, сонды жермен, текті жермен құда болатыр, құда қаласа. Көпірлеріңіз күтті болсын, екі жаққа, екі жас, бірдей тең бол, құда қалас бақытын өте өтесін. Ау, бөле боп арласамыз, бөлесі болам. Бір мектепте оқығанбыз, әзір коллегамыз бір мектепте жасап адырық. Жездеміз бен ақыраны сферада да коллегамыз. Айдер кішкентайына екі жұмыс алып жүрем. Сол бірге де оқыдық. Бөлешкам деп, мына несбелі апамның қызы Баян тілегін білдір жерсе. Құдалар, төрге шыққандарыңыз құтты болсын. Айтарапшем, келініңіз құтты болсын, екі жасы құтты болсын. Дендері сау болсын, біреу ай боп, біреу күн боп, жылда-жылда жұлдыздар көбейе берсін. Айгүл әпшеміз сол немере сүйіп, боғына тайып құлап жүре берсін. Рахмет, тілектеріңіз қабыл болсын, ләйім көргендеріңіз тек осындай қызықшылық той болсын деп, жегендеріңіз жылқыменен қой болсын, е? Бәрекелді. Енді қазір биде септі жақты біраз сіздер еншілік тартығы бұл немесе сыртқа шық кетіп қолы мүмкін. Сол себептерінің кәделерді жасап олайықшы. Төрт көзімізді көлі отырмын кезе, е? Кәделерді барлығы жасайық, мені құда-құда дегізген, құйрық бауыр жегізген, айналайын жастардан құдасы бар дегізген деп әндетіп, сәндетіп, енді кәделерді жасайық. Онды жаңыздар той жүгісті болсын деп, таңба деп жатады оны. Мыңжылдық құда деген таңбаны басып шығыңыздар бет жатты. Құда табақ қойылсын, Құданың сыбағасы.